Семей қалалық мәдениет сарайында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен Алаш көсемі Әлихан Бөкейханның 155 жылдық мерейтойына орай Әлиханның саған тәуелсіздік атты жас ақындар мүшәйрәсі өтті. Мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен қолға алынған шараға қала бойынша 12 жас ақын қатысты. Тілшіміз тарқатсын. Алихан аңсаған тәуелсіздік мүшәйрәсі Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығымен Алаш көсемі Әлихан Бөкейханның 155 жылдық мерейтойына арналған. Оған қаламыздағы жоғары оқу орындарының студенттері мен жас ұстаздар қатысты. Осындай шараларды өткізу арқылы жастарға отан сүйгіштікті, ұлтжандылықты насихаттап, мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеруге өзіндік үлес қоса аламыз, дейді ұйымдастырушылар. Қаламыздағы жастарды, ақын жастарды жүрегінде жаңағы өлеңге шығармашылыққа деген махаббат бар жастарды осы өнерге баулу, оқсілерді ортаға тарту және оқсілер сол жастардың өнерін қалалық тұрғындарға паш ету мақсатында осындай мүшайра ұйымдастырылып жатыр. Яғни бұл жерде бір қандай да шектеу қойылған жоқ. Бұл яғни өзінің бойында жаңағы өлеңге шығармашылыққа ойына келген жаңағы жүрегіндегі ойын қаламға түсіріп, қалам арқылы қағазға түсіріп, ары қарай мен ақынмын деген жастардың барлығын біз осы жерге шақырдық. Екі кезең бойынша өткен жыр додасының алғашқы бөлімінде ақындар Әлихан аңсаған тәуелсіздік тақырыбында, яғни Әлихан Бөкейхан мен ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын байланыстыра отырып арнау айтса, екіншісінде отан, туған жер, тіл туралы жыр шумақтарын орындады. Жас ақындардың өнеріне ақын, қоғам қайраткері Құсмиля Нұрқасым мен ақындардың анасы атанған Дәметкен Омарбаева және Қазақстан Жазушылар Одағының Семей филиалының төрағасы Мерей Қарт қазылық етті. Я жүлдегерді анықтау әрине қиынға тудырады, өйткені көбінің жас мөлшерлері шамалас, одан кейін көбінің өлеңдеріндегі және тақырыптық өлең болғаннан кейін барлығының көбінің деңгейі бір деңгейде болғандықтан көбінесе еркін тақырыптағы өлеңдері ақынның нағыз ақындығын танытады, сондықтан берілген тақырыптағы екі бөлімге де ерекше мән бермесең бұның ішіндегі ерекше дара шапқан ақынды анықтау қиынға соғады. Қазылар алқасының айтуынша отауызды орақ тілді жалындаған жас ақындардың арасында таңдау жасау оңай болмаған. Алайда сайыстың аты сайыс. Мүшәйрада үшінші орында Жадыра Төлеуқоңыр, екінші орында Дилнәз Баякенова еленсе, бірінші орында Темірлан Темірбай жеңіп алды. Жас ақындар алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.